Жалғастырайық. Алматының 8 ауданында жер сілкінісінің салдарын анықтау бойынша комиссия жұмыс істеп жатыр. Оның құрамына төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері, әкімдік өкілдері мен қала құрылысын бақылау басқармасының мамандары кіреді. Олар ғимараттар мен тұрғын үйлерге зерттеу жасайды. Комиссия мүшелерін шақыру үшін жергілікті әкімдікке өтініш беріп, бүлінген үйдің фотосын жіберіп, мекенжайды жазу қажет. Міне, жарылған жерлер, топкалар жарылды. Алматылық Нұрлыбек Дауылбаев жер сілкінісінен кейін отбасын басқа қаладағы туыстарына жіберіп, бірден жөндеу жұмыстарын бастап кетті. Өйтпесіне болмады, себебі пәтердің қабырғасы мен еденіне сызат түскен. Үй 5 қабатты. Нұрлыбектің баспанасы соның үшіншісінде. Сүйінбай көшесіндегі көп қабатты үй қолданысқа 2016 жылы берілген. 6 жылдан бері тұрып келедік. Жарылып кетті үйіміз міне. Іштен ремонтты өзіміз бастап отырмыз. Семьяны көшіріп жібердік Қонаевқа. Тұрғындар құрылыс компаниясы көп қабатты баспана 8 балы жер сілкінісіне шыдап береді деп уәде берген дейді. Кешегі жерасты дүмпуі 5 бал. Соның өзінде үйдің іші сыртында жарық пайда болған. Мына үйдің жалпы сапасы, мен сізге айтайын, 50% деп айта аламын. 100% мүлдем сапа жоқ. Кіргеннен бері қарай бізде ремонт жасалып жатыр. Кешегі өздеріңіз біліп отырса, жер сілкінісінің өзінен 5 балдық жер сілкінісінің өзінен магнитудасын бүткіл үй, мына 3 подъездің барлығы түгел трещина, іші сырты, балконның полдары, түгел терезенің жақтаулары. Мына тұрғын үй кешенінің тұрғындары да залалды анықтау жөніндегі комиссияға өтініш беріпті. Оларда мамандарға пәтердің бүлінген жерлерін көрсетіп әлек. Солардың бірі Наргиз Ахметова, ол 7-ші қабатта тұрады. Осында көшіп келгеніме 3 ай ғана болды. Міне көріп тұрсыздар, қабырғаға сызат түсті. Мен құрылыс маманы емеспін. Бұл қаншалықты қауіпті екенін білмеймін. Негізгі қабырға емес деп жатыр. Бірақ бәрібір жер сілкінісінен кейін жарық пайда болды. Осының бәрі үйдің сапасына күмән тудырады. Жер сілкінісінің салдарын анықтау жөніндегі комиссия барлық өтінішті қарап болғанша жұмыстарын жалғастырады. Қала бойынша қанша ғимаратқа залал келгені туралы мәлімет сол кезде жарияланады. Алмалы ауданының төтенше қызметкерлерімен бірге 25 үй тексерілді. Тексеру нәтижесінен кейін акт толтырылды. Арасында жаңа үйлер де бар, ескі бұрынғы салынған совет үкіметінің кезінде салынған үйлер де бар. Тексеріп біткеннен кейін экспертный организацияны шақырды, независимый. Олар барлық өлшемді көргеннен кейін ары қарай құзырлы орындарға беріледі. Жалпы қазір Алматы қаласындағы жағдай тұрақты, жедел штаб жұмысы жалғасып жатыр. Барлық қызметтер күшейтілген жұмыс режиміне ауыстырылды. Қарлығаш Қайыпбекова, Сержан Жұмабаев, Сұлтан Бисекенов, 24 KZ, Алматыдан.